Өздерін ұлтшыл патриотпыз дейтін топ Алматыдағы әкімшілік жазасын өтейтіндерге арналған абақтының алдына келді. Олар ұшақта бұзақылық жасады деген айыппен 3 тәулікке қамалған Жұлдыздар отбасы журналының бас редакторы Жарылқап Қалыбайға қолдау білдіру үшін жиналған. Белсенді топ бар түйткіл Скат әуе компаниясының қазақ тіліне қырын қарауында деп санайды. Мәселе тіпті Жарылқап Қалыбайды емес, мәселе бұл жерде мемлекеттік тілді талап еткен азаматтың өз жерінде, өз елінде тұрып, осындай құқықтарының бұзылуында болды. Сондықтан азаматтық құқы, адами құқы тапталған азаматқа біз араша түсуге келіп отырмыз. Дау Қазақстандағы қазақ тілді танымал журналдың бас редакторының Анталия Алматы бағытындағы ұшақтың ішінде бас бұзарлық жасады деп айыпталып, 3 күнге қамалғанынан басталды. Жарылқап Қалыбайдың өзі абақтының алдында берген қысқа сұхбатында жанжалға ауырып тұрған баласын жұбатпақ болған өзіне деген ұшақтағы жолсеріктердің қарым-қатынасы себепші болғанын айтқан еді. Мен баланды жұбатып ашуланып тұрмын жаңағы, сіркем су көтермей. Ауыл келіп жаңа бір рет шынтағымен түртіп кетеді, екі рет түртіп кетеді, үшіншісінде жаңа томат шырын төгіз берді ғой келіп неғана. Мынауың не десем, говорите на русском дейді маған. Жарылқап Қалыбайдың айтуынша алдымен кешірім сұраған жолсерік кейінірек өзге жолаушылардан Қалыбай ұшақта тәртіпсіздік жасады деген мағынада түсініктеме жинай бастаған. Мұны журналист мобильді телефонға түсірмек болған сәтте өзіне кедергі жасаған екінші жолсерікпен текетірес, жолсерік Айжан Әбілдинованың арыз жазуына түрткі болған. Амандық болса, мен де бір күні келермін осы жерге. Жақсы. Скат әуе компаниясы ұшақтағы теріс қылығын ақтау үшін жолаушы Жарылқап Қалыбай мәселені әдейі мемлекеттік тілге тіреп отыр деп санайды. Ал ең бастысы, білдей бір журналдың бас редакторы мас болып балағаттауға жол бергенін айтады. 26 августа пассажир Жарылқап Қалыбай поставил посрыв. Ұшақ ішінде Қалыбай өзін-өзі ұстай алмай жолсеріктермен дөрекі сөйлесті. Оның іс-әрекеті ұшу қауіпсіздігіне қауіп төндірді. Қызмет көрсетуге кедергі келтірді. Сол ұшақтағы өзге де жолаушыларға ыңғайсыздық туғызды. Ол мас болып қана қойған жоқ, спиртті ішімдікті ұшақ бортында ішумен болды. Ал бүгін елдегі бірқатар танымал сайттар куәлердің түсініктемесі деген сыңайдағы материал басты. Куәлер бір ауыздан мазасыз жолаушының ішіп алып жолсеріктерге тиіскенін айтқанымыз. Алайда журналистің әріптестері ауырған баласы, әйелі және қарт анасымен ұшаққа отырған адамның мас болғанына күмән келтіреді. Және сот шешімінде сотталушының мас болғаны туралы сараптама қорытындысы көрсетілмеген. Ал ұлтшыл патриоттар оқиғаны қазақ тілін басынушылық деп бағалауда. Ұшақтағы дау осылай ушығып жатқан кезде Алматы қалалық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі оқиғаның жай-жапсарын ашып, нүктесін қоюға асығар емес.